Саламатсыз ба? Менің атым Бақытжан Гаухар. Менің ғылыми жоба тақырыбым Қаракөл көлі Маңғыстаудың көркі және қазынасы. Жалпы не үшін мен сондай тақырыпты алдым? Себебі Қаракөлге қоқиқаздар қоныстайды. Мен өзім қоқиқаздарды кішкентай кезімнен жақсы көрдім. Және өзім білгім келді. Неге қоқиқаздар Қаракөлге келеді? Қаракөл көлі ол жасанды көл. Ол Ақтау қаласынан 10-15 шақырым жерде орналасқан. 40-45 жыл бұрын сордан пайда болған. Қаракөлге МАЭК, Қазапром, жылу станциялар, энергетикалық жабдықтарды суыту үшін пайдаланылған. Ұзындығы 15-17 шақырым, ені 3-5 шақырым, ал тереңдігі 1 метрге жуық. Алғашқы тұрғындары балдырлар, фито және зоопланктондар, ал содан кейін шаян тәрізділер және балықтар пайда болды. Көптеген құстарға жылы жаққа ұшарда келерде мекен ететін жайлы жер. 22 қызыл кітапқа енген құстар қоныстайды. 1986 жылдан бастап Қаракия Қаракөл мемлекеттік қорығынан құрамына енді. Қаракөлге қоныстайтын қызыл кітапқа енген құстар: бұйра және қызылғылт бірқазан, сұңғылдақ аққу, және менің сүйікті қоқиқаздар: сары құтан, Египет құтаны, кіші аққұтан, ақкөзді сүңгір үйрек және ақбас үйрек, қарабас өгіз шала және тағы да басқа құстар қоныстайды. Қоқиқаздар менің сүйікті құсым. Сол үшін мен оны өзімнің ғылыми жобамда айтамын. Қоқиқаз ол ғажайып құс. Себебі оның бойы биік және аяқтары мен мойны өте ұзын. Оның биіктігі 91-120 сантиметрдей, салмағы 3-4,5 килограмм. Қанаттарының ұзындығы 35-49 сантиметр. Қауырсындары түсі ақ, қызғылт, ұштары қара, ұзындығы 11-16 сантиметр. Қоқиқаз топтанып тіршілік етеді. 50-ден 25 мың жұпқа дейін. Ұялары конус тәрізді. Тұнба саздан немесе құмнан салады. 1-2 жұмыртқаны мекені мен қоразы 1 айда кезекті басады. Тропиктік және субтропиктік аймақтарда тіршілік етеді. 4 тұқымдасқа бірігетін 6 түрі бар. Қазақстанда теңіз, шалқар теңіз көлдері және Каспий теңізінің жағалауына асау балық, қоқай, есей, қоржалғын Қаракөлде кездеседі. Қызыл кітапқа енген құс. Қаракөл көлін дамыту, сақтау мақсатына мынандай ұсыныстарды бере аламыз. Ағартушылық сулы батпақтарды орталықты жабдықтау, экологиялық соқпақ салу, құстарды бақылау үшін мұнаралар орнату, құстарды браконьерлерден қорғау және ұйымдастырылған туризмді дамыту, туризм қалдықтарына ластануды азайту, құстарды үркітетін шулы дрондарды қолдануға тыйым салу, Қаракөл маңында тыныштықты сақтауды насихаттау. Назар аударғандарыңызға рахмет. Менің атым Гаухар, мен 13-ші гимназияда
және 4 сыныбында оқимын. Менің ғылыми жобамның тақырыбы Қаракөл көлі және Маңғыстаудың көркі және қазынасы. Жалпы Қаракөл ол антропогендік заттардан жасалған. Ол Қаракөлге құстар келеді. Ол құстардың ішінде 22-сі қызыл кітапқа енгізілген. Олардың ішінде қоқиқаздар бар. Қаракөлдің ені 3-5 шақырымға тең, ал ұзындығы 15 шақырымға тең. Оның тереңдігі 1 метр. Менің ойымша, Қаракөлге бірінші балдырлар және шөптер пайда болған. Содан кейін балықтар мен шаяндар пайда болған. Қоқиқаздар маған өте ұнайды. Сол үшін мен ол тақырыпты таңдадым. Қоқиқаздар жалпы қызыл, сары тамақтарды жейді. Сөйтіп, олардың түсі сондай түсті. Қоқиқаздар жаңа туылған кезде олар ақ және сұры түс болды. Қоқиқаздар неге қызыл кітапқа енгізілген? Қоқиқаздар Қаракөл көліне жыл бойы келіп тұрады. Бірқатары қыстайды, бірқатары күзде, бірқатары көктемде тек қана демалып ары қарай ұшып кете береді. Кейбір құстар жазда да қалады. Жойылып бара жатқан құстар саны азайып бара жатқандықтан қызыл кітапқа енгізіп, оларды үркітуге болмайды. Қаракөлге келіп дрон ұшыруға да болмайды. Немесе осы жерде демалып өздерінен кейін қоқыстар тастап кетуге болмайды. Қаракөлге келіп қызыл кітапқа енген 22 құстың түрін көруге болады. Адамдар көп келе берсе құстарға зиян тие ме? Қаракөл көлінде көлі тәулік бойы біздерде қорғалады. Біздер осы Қаракөл көлінде 6 инспектор 3 сменамен жұмыс жасаймыз. Осы Қаракөл көлінің тәртібін, кез келген адамдарды кіруін тоқтатамыз. Бұнда Қаракөл көлінде балық аулауға, әр жерге от жағып, дастархан жайып отыруға болмайды. Қаракөл көлі мемлекеттік қарамағындағы көл. Бұл дейтін ерекше қорғалатын табиғи аймақ. Бұда құстың жаңағы айтып отырғанымызға 170 түрі келеді. Оның үстінде қызыл кітапқа енген құстар да бар. Соларды қорғау мақсатында біздер тәулік бойы жұмыс жасаймыз.